Қаңтар айының 19-ына қараған түні православтар Крещение Господне мерекесін тойлайды. Осыған байланысты суға түсуді жоспарлағандар болса, Жамбыл облысының төтенше жағдайлар департаменті судағы қауіпсіздік ережелерін сақтауларыңызды ескертеді. Ал православтық дін өкілі суға түсу дәстүр екенін айтып, оның міндеттелмегенін жеткізді. Толығырақ сюжетте. Төтеншіліктердің айтуынша тек жергілікті атқарушы органдармен анықталған орындарда ғана суға түсуге рұқсат етіледі. Ал облыс аумағында суға түсу үшін 4 орын бекітілген. Тараз қаласы Жамбыл даңғылы Қаз поселкесіне жақын көпір маңындағы Талас өзені, Жамбыл ауданы Әулиебастау және НДФЗ бағытындағы автожол көпірі маңындағы Аса өзені, сондай-ақ Сарысу ауданы Ақбұлақ су бастауы. Сонымен қатар жабдықталмаған орындарда суға түспеуді, балаларды қараусыз қалдырмауды және суға түсу кезінде алкогольді сусындарды пайдаланбауларыңызды сұраймыз. Айта кетейік, өткен жылы атаулы мейрамды тойлаушылар карантин салдарынан өзен көлдерге шыға алмады. Ал жылда айдынға сабылатын жамбылдықтардың саны 2345 адамды құрайды. Биылда қалың нөпірді көл жағасынан кездестіруіміз мүмкін. Жалпы православ дін өкілі қала тұрғындарын абай болуға шақырады. Ну вот еще есть такая традиция. Бұл шіркеудің міндеті емес, халықтық дәстүр. Шіркеу бұл күні көптеген зиянды әдеттерден бас тартуға шақырады. Және сақтық шараларын сақтаңыз. Енді аязды және суық күнде сақ болу керек. Көбісі түнде терең суларға түсуге тырысады. Ал кейбіреулері ішімдіктен бас тартпайды. Шіркеу бұған батасын бермейді. Суға түсу дәстүр болып саналады, сондықтан мереке тойлаушыларға міндеттелмейді, тек қасиетті суды ішсе жеткілікті. Суық күнде суға түсемін дегендерді шіркеу тоқтатпайды, қолдамайды. Ал Георгий Протоиерей суға түспейді екен, тек адамдарға денсаулықты күтіп ұстауға, суға түскенде сақтық сақтауға үндейді. Ал крещение тойлап суға түскендер төтеншеліктердің бақылауында болады. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 7-7 News.